Assalamu alaikum kadirli teledir körümündere. Bizning millet halkka hizmet aydarı boyunca bugün bizning studiyamızning konağı Nurbulat Ahmetjanov, ğılımı bölüm jetekçisi Berikbay bolup. Keşe Nauruz merekesi karşısında akademik Bauırjan Baytanay osu Türkistan'nın kala bolup kalıptasqanına jalpı tarihi 3000 yılga deyin jetet degen әңгіме айтып қалды. Осы мәселені қалай зерттеулерге сүйенді? Енді бұл жерде әрине біз білеміз, мысалы осы Түркістанның 1500 жылдығы деп 2000 жылдар тойлағанда сол кездегі ғалымдардың, жаңа тарихшылардың, археологтардың айтуы бойынша 1500 жыл деп тоқтаған болатын. Алайда кейінгі зерттеулер нәтижесінде біздегі мынау осы кесененің айналасындағы әлгі Күлтөбе деген жеріміз бар ғой, сол 3-ші, 2-ші ғасырда біздің ерамызға дейінгі содан бастап келе жатқан жаңағы тарихи орын, соны зерттеу барысында мысалы қазіргі таңда Күлтөбеге 3 жылдық біз бағдарлама бойынша археолог зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Биыл міне 3-ші жыл. Сол зерттеулердің нәтижесінде осы қаланың жаңағы тарихы сонау 3000 жылға баратындығы дәлелденіп отыр. Ташкентті алайық, Бұхараны алайық, Самарқандты алайық, басқа да қалаларды алсақ, олар да сол 3000 жылға барып жығылады олардың да жаңағы тарихы. Сондықтан осы кейінгі жаңағы Байтанаев деген академиктің айтып отырған 3000 жылдық тарихы бар деген өзінің ұстанымы, мен ойлаймын, ол дұрыс деп, өйткені қаланың тарихы тереңде жатыр. Тереңде жатыр. Ал енді біз оны ары қарай зерттей жатармыз. Бүгінгі таңдағы ең үлкен мәселенің бірі кезінде Өзбекәлі Жәнібеков мынау Эрмитаждан алып үлкен қазанымызды қайтарды. Сонан бері қарай берекеміз де бәрі толығып келе жатыр. Ал енді мынау қазір Эрмитажда жатқан, Луврда жатқан шырағдандарымызды қалай қайтарамыз? Сол бойынша жұмыстар жасалып жатыр ма? Әрине, Яссауи ізімен жобасы ол тек қана жаңағы әлгі Яссауидің қолжазбаларын оның жаңағы еңбектерін іздеп қана қоймай, жалпы осы кесенеге қатысты, кесененің салу тарихы, ондағы жәдігерлер, осылардың бәрін зерттеуді алға қойып отырған жоба. Сондықтан жаңа өзіңіз айтып отырған мысалы сол кезінде қолды болып кеткен шырағдандарды қайтару, ол жаңағы осы жобаның мақсаттарының бірі. Біз осы былтырғы жылы Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың атына хат жолдадық. Ол кісі жаңағы біздің сыртқы істер министрлігіне тапсырма берді. Сыртқы істер министрлігі елшіліктерге тапсырма берді. Жаңағы Францияның, Қазақстанның елшілігіне, Ресейдегі Қазақстанның елшілігіне. Ол кісілер қазір жұмыс жасап жатыр. Енді өмір өткен сайын әрбір елдің өзінің заңдылығы бар ғой. Заңға қатысты олар жаңағы әрекет жасайды. Сондықтан енді мысалы қазіргі мынау енді алдын ала хабарлау бойынша мысалы Ресейде 93 жылдары заң қабылданған екен мәдениет туралы, сол мынау археология, басқа да мәдени құндылықтарға қатысты. Ол жерде жаңағы баяғы осы Ресейдегі құндылықтар, жаңағы жәдігерлер баяғы шетелге шығарылмайды деген сияқты бір кішкене нормалар енгізілген екен. Солар бізге әрине тұсау болып тұр, алайда біз енді ойлаймыз, ол дұрыс шешілетін шығар деп. Сосын мысалы біздің кесенеге өткенде Францияның елшісі келген еді, сол кісімен де мен жолықтым. Ол кісіге де осындай сауалдарымызды айтты. Ол кісілер де қазір сол мәселемен айналысып жатыр. Мүмкін енді Алла бұйыртса сол біздің кезіндегі жоғалтып алған жәдігерлеріміз елімізге келіп өзінің сол тарихи орнына орнығады деген сенімдеміз. Ал қадірлі теледидар көрермендері, бүгін біздің студиямыздың қонағы болған Нұрекең мен Бекеңе үлкен алғыстарымызды жеткізіп отырып, мына Яссауи ізімен бастаған істеріңіз ары қарай берекелі болсын. Одан кейін де бұл жұмыстарымызды ары қарай жалғастырамыз деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.